Қайырлы күн, құрметті оқырман қауым. Николай Островский атындағы қалалық кітапханасын әзірлеген Ұлы дала тарихы атты бейнешолуымызды назарларыңызға ұсынамыз. Қазақстанның дархан даласы қандай кеңде мамыражай болса, тарихы да сондай тереңде тұнық. Ұлттың ұлт болып қалыптасу үшін оның тілі, діні, тарихы мен мәдениетінің алатын орны ерекше. Тамырын тереңге жайған тарихымызға үңілетін болсақ, мәдениет пен өркениеттің пайда болып, дамыған ортасы, бастау бұлағы ол біздің ұланбайтақ жеріміз екенін көре аламыз. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев өзінің Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында еліміздің, өз жеріміздің тарихымызды, түп тамырымызды білу, кейінгі жылдары табылған тарихи жәдігерлер біздің бабаларымыздың өз заманындағы ең озық, ең үздік технологиялық жаңалықтарға тікелей қатысы бар жәдігерлер. Олар Ұлы даланың жаһандық тарихтағы орнына тың көзқараспен қарауға мүмкіндік береді деген болатын. Бұл мақала Қазақстан 2050 мәдени мұра, мәңгілік ел, халық тарих толқынында және болашаққа бағдар рухани жаңғыру стратегияларымен үндесетін тарихи мәдени серпілістің айқын көрінісі, отандық патриотизмді, ұлттық сананы жандандыратын, халқымызға рух беретін құжат деуімізге болады. Тарихқа көз жүгіртсек, талай қиындықтар мен тағдырдың соққылары қазақ халқының басына таяқ болып тигенін көреміз. Біздің еліміз Қазақстан Республикасы бүгінгі таңда даму жағынан көптеген елдерден алда келеді. Мұның басты себебі еліміздегі жанашыр, әрі өз отанының шын патриоттарының жасаған еңбектерінің жемісі. Қазақстан кең байтақ, әрі тарихы өте тереңде жатқан мемлекет. Осыған орай еліміздің қыр-сырларын зерделей келе елбасымыздың Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласымен төл тарихымызды бір жүйеге келтіруге үндейді. Ұлы даланың жеті қыры мақаласы екі бөлімнен тұрады. Біріншісі ұлт тарихындағы кеңістік пен уақыт. Ол жеті кезеңге бөлінген. Атқа міну мәдениеті, ұлы даладағы ежелгі металлургия, аң стилі, алтын адам, түркі әлемінің бесігі, ұлы жібек жолы және Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны. Ал тарихи сананы жаңғырту деген екінші бөлімде президент алты жобаны іске асыруға тапсырма берді. Олар архив 2025, ұлы даланың ұлы есімдері, түркі әлемінің генезисі, ұлы даланың ежелгі өнер және технологиялар музейі, дала фольклоры мен музыкасының мың жылы және тарихтың кино өнері мен телевизиядағы көрінісі. Тау даласа, оған бақыт қонбаса, кен даладан, бос даладан не пайда, бос далада бостандығым болмаса деп. Қадыр Мырзали ақынның бостандықты жырлауы, ата бабамыздың аңсаған асыл арман, аманатты азаттыққа үн қосып, аға ұрпақтың жас ұрпаққа артқан сенімі. Ақын айтқан бостандық басымызға қонған бақ болатын. Жер бетіндегі қай халық үшін де тәуелсіздіктен асқан ұлы мұрат жоқ. Сол тәуелсіздіктің арқасында елдің кеудесі қайта көтерілді. Рухы қайта шалқып, тамыры тереңнен тартқан қазақ халқының алмағайып замандарда жер бетінен жоғалып кетпей, іргелі ел, жұрт қалпын сақтап қалғаны оның еркіндік сүйгіш ерік жігерінің асқақ рухының арқасы. Қай кезде де өткен тарихтың өнегесін өз ұрпағы заманға сай жауапкершілікпен, кезеңге сай кемелдікпен, болмысқа сай бағамен, жағдайға сай мүмкіндікпен өлшеген. Ұлан далада сан ғасырлық қоғамдық құбылыстарды басынан өткізген ел мен халық үшін ұлы дала сахнасында болған тарихи оқиғалар ізсіз кеткен жоқ. Қазақстан небір сұрапыл соғыстарды, қайғылы күндерді басынан кешірді. Әйтсе де қазақ халқының атамекенді ардақтау, азаттықты аңсау сезімі өте терең, туған жерді қасиет тұту қанына сіңген мінезі. Ең қасиетті де қастерлі үкілеген тұмар бостандық, еркіндік, тәуелсіздік бұл.
тәуелсіздіктің құндылығын қастерлеуге дәріптейтін «Олы дала таңы» атты тарихи көркем фильм желісі Қасым ханның өмірі билік құрған кезімен Қазақ хандығының гүлденіп нығаюы жолындағы күресті баяндайды. Қазіргі таңда бұл фильмнің жастарға көп өнеге тәлім берері мол. Батыр бабаларымыздың ерлігі патриоттық рухқан дейді. Жер елдіктің негізі деген екен сонда хан. Осына есіңде сақта қасым. Шайбаның қарақшылары сыр бойын қыстап отырған бейбіт жұртқа қыстың өзі қырауды қырғидай түйінмен бұл. Шығында есеп жоқ. Жөн айтасың қасым. Сығанақ қаттанамыз. Біз қамалға әлдіңдер! Қақпаны жабамыз! Осы шымбырындық басыңа бақ орнатса кәне. Егер ел тізгінін қолың алсаң, мен дешті қыпшақ жаққа аттап баспас едім. Менің ханым бұрындық. Мұхаммед Шайба. Аман болыңыз. Құлыным, Мұхаммед екеуің айтқан аманатыңды ұмытпағайсың. Оны бұзушы болма. Соқи қалсын. Кел мен жерді жаудан қорқамасаң. Бәрі бекер хан. Бар пәле, ауыз біршілігіміздің шоқтығында. Әр сұлтан, Бименбек, тек өз қара басының қамын ойлаған соң қайдағы ауыз біршілік? Ол үшін мен, әуелі жаратқан емнің жәрдемімен, сонан соң бұрындық ханның пәрменімен, қазақ хандығының жалпыға ортақ жарғысын хатқа түсіруді қолға алмақ. Жазушылардың шығармалары рухани жаңғыру негізінің өзектілігі. Ғабит Мүсіреповтің ел аузына кен тараған қанатты сөзімен айтар болсам, әдебиетті ұлы болмай, ұлт ұлы болмайды деген өсиетін дәлелдеуді ғылыми айналымға енгізу өзекті мәселе болып табылады. Жастар егемендіктің қандай жолмен келгенін тарих беттерінен біледі. Халқымыз бостандықтан сап тәуелсіздікке зарыға жетті. Тәуелсіздік жолында еліміз аз қиындық көрген жоқ. Тәуелсіздік ата-бабамыздың ежелден келе жатқан арман еді. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деп өршіл ақын Мағжан Жұмабаев болашаққа жастарға үлкен сенім артқан болатын. Келесі кезекте кітапханамыздың тұрақты оқырман жастарының отанға, туған жерге деген жүрек жарды туындыларын назарларыңызға ұсынамыз. Тәуелсіздікке тарту. Арман болған бостандығы мақтаным, Сымбат сұлу арай шашып атқанын, қымбатмаған мойындауы ғаламның жер бетінде қазағатты ел барын, дербестікті тіледік біз санғасыр, шалмадық бодауынан жанашыр, қазақ бірақ сергек жатпаландап, тұрғанындай Керей Жәнібек, Бегасыл, зая кетпей, алты ғасыр төккен жер, бақ орнады бабанары шөккен жер, хан осы Қасым Тәуке Абылай, есім Жәңгір, көсем болып өткен жер, іске асырып сенім дәстүр шешімін, тербетейік тәуелсіздік бесігін, елім менің Қазақстан марқайсын таныстырып әлемге ұлт есімін, тәуелсіздік туытырсын желбіреп, қырдақына жазықтарды гүл түрлеп, аспанымыз ашық болсын ағарай шұғылалы танымыздай елжіреп, жарық жанып, аспандағы жұлдызын, берекелі өрнектерді бақ күзін, менің елім байсалдыда бақытты, тілейтінім жарқырасын нұр жүзін. Туған жерім, арқалығым, өсіп өндім Торғайда. Қос мекеннің мәдениеті бойды жаулап алмай ма? Талай текті тамырынан нәр алатың мәңгіге, мына мендей перзентіне үлгінеге болмай ма? Ізі қалған нар бабамның сен сондықтан қымбатсың, әр жусаның туған жер деп ұрпағына тіл қатсың. Аспандағы нұрлы күнің шапақ шашып әрдайым, кел, ботам деп құшағын мейірлене кен ашсын.
ıstık mağan toprağın jalana yak şügürgen balalıqtın bal dövrene tek özünnen bilingen esten getpes kızıqtı sol günderim bugünde estelik bop kalarım ömürimde kim bilgen. Tarih ol vaqtqa ұqsas tolmay tuğun qadamdı qasına kep jalğay tuğun. Tarih ol bir ғаламат алтын көпір ұрпақты ұрпақтарға жалғай тұғын. Біздің тарих бұл дегенін шежіре, азап пенен бақ сыйлаған еліне көп болды ғой көз алартқан пенделер қазағымның ұлан байтақ жеріне. Құрметті кітап сүйер қауым, сіздердің назарларыңызға ұлы даланың тұлғаларымен қайта қауыштырып, ұлы мұрамызды, ұлттық құндылықтарымызды жаңғырту мақсатында көне дүниенің тарихының білгірі жазушы ғалым Қойшығара Салғараұлының 2013 жылы Астана Фолиант баспасынан жарыққа шыққан Ұлы дала атты жаңа кітабын ұсынамыз. Туынды терең пайымдаулар мен байыпты да батыл әрі тосын тұжырымдармен ерекшеленеді. Есте жоқ ерте замандағы ата-баба тарихының қалтарыс, бұлтарыс тұстарын сүзе қараған автор еңбегінің тілі жеңіл, көркем. Кітап ұлы дала аталған ұлан ғайыр кеңістікте өмір сүрген байырғы қағанаттар мен ұлыстардың тарихына қызығушы барша оқырман қауымға арналған. Назарларыңызға ұсынылып отырған келесі оқулық қазақ орыс ағылшын тілдерінде 2017 жылы Алматы Сардар баспасынан жарыққа шыққан ұлы дала елі еңбегі. Бұл кітапта халықтың жадында көне заманнан сақталған дәстүрлі өнерінен бастап еуропалық классикалық үлгілер заманауи озық бағыттар кеңінен қамтылған. Кітап Қазақстан Республикасы жайлы мәліметтер, мемлекеттік құрылымы, тарихы, табиғаты, экономикасы, әдет-ғұрпы, салт-дәстүрі, мәдениеті, туризмі, көрікті тарихи табиғи жерлері және ұлттық тағамдары мен ойындары соңғы мәліметтер бойынша берілген. Кітап жалпы оқырман қауымға арналған. Ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласындағы бағыттардың бірі дала фольклоры мен музыкасының 1000 жылы жобасының аясында 2019 жылы Алматы Бренд Бок баспасынан жарыққа шыққан Ұлы даланың көне сарындары антологиясына қазақтың көне аспаптары шаң қобыз, саз сырнай, сыбызғы, қобыз, шертер, үш ішекті домбыра сарындары және аймақтық күйшілік өнеріндегі домбыраға арналған халық күйлері мен кәсіби күйші композиторлардың туындылары енгізілді. Антология мектеп оқушылары мен оқытушыларына, орта және жоғарғы оқу орындарының студенттеріне, ғалымдарға, дәстүр мен халықтық музыкалық мұраларға қызығушылық танытатын көпшілік қауымға арналған. Назарларыңызға ұсынылып отырған келесі оқулық «Мәңгілік ел Қазақстан» фотоальбомы. 2017 жылы Алматы Қазақ энциклопедиясы баспасынан шыққан бұл еңбекке Қазақстан Республикасының жалпы сипаттамасын табиғатының көзбен көріп тамашалауға тұрарлық туризмі дамыған көрікті жерлерін, айтулы тарихи орындарын, қысқаша экономикалық саяси ахуалын көрсететін, сонымен қатар қазақ халқының өзіне тән ұлттық құндылықтары мен еңбек түрлерін, маусымдық қоныстарын, салт-дәстүрлерін, киімдері мен музыкалық аспаптарын, ойындарын, тағамдары мен қолөнер бұйымдарын, тағы да басқа ерекшеліктерін фотосуреттермен бірге таныстыратын басылым болып табылады. Оқырман қауым бұл басылымнан тәуелсіз жас мемлекет, заманауи Қазақстанның атын әлемге танытып жүрген тұлғалар туралы да біле алады. Құрметті оқырмандар, кітап көрмесінде өздеріңіздің қажеттеріңізге жарайтын немесе қызығушылықтарыңызды туғызған кітапты кітапханадан алуларыңызға болады. Қазақстанның өз жолы, өзіндік болашағы бар, бұдан былай және мәңгі тәуелсіз Қазақстанның тарихы жалғаса бермек.